Ресми деректерге сүйенсек, 1927-53 жылдары Қазақстанда 110 мыңнан астам адам қуғын-сүргінге ұшыраған. Олардың 25 мыңы атылды. Ал қуғын-сүргінге ұшырағандарды ақтау шаралары әлі де жалғасуда. Бүгін осы мәселе бойынша Бердібек Сапарбаев арнайы комиссиялық топпен жиын өткізді. Облыс бойынша бас прокуратураға 3000-ға жуық саяси қуғын-сүргін азаматын ақтау жөніндегі ұсыныс берілген. Қазіргі таңда оның 1800-і ақталды. Аймақта осы мақсатта 5 кіші топ жұмыс атқаруда. Оған 8 миллион теңгеге жуық қаражат қарастырылыпты. Сол кінәсіз құрған болған, жазаланған азаматтарды ақтау. Өйткен себебі бәрімізден жақсы білеміз ғой. Олардың енді бала-шағалары бар, ағайын туысқандары бар, олардың арғыдай өмірі бар. Сондықтан олар ақталу керек, ертең сол жаңа бала-шағаларына, ағайын туысқандарына ешқандай кедергі болмау керек. Сондай-ақ әулиеата өңірінде жүргізілген саяси қуғын-сүргін атты монографияны жарыққа шығару жұмыстары жүргізілуде. Келер жылы Ресей, Украина, Беларусь және Өзбекстанға ғалымдарды жіберіп, арнайы архивтерге барып іздеу жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Айта кетейік, жуырда ғана желтоқсан құрбаны Сабира Мұхамеджанова 35 жылдан кейін және бірге оқыған 28 қыз бен 8 жігіт ақталған болатын. Айгүл Пралеева, Ахан Абілхайролы, Ернар Сегізбаев, 77 News.